Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Жетісу арнасының эфирінде қазақ әні бағдарламасы. Бүгінгі хабарымызда қарапайым халықтың құқығын қорғап, әлеуметтік әділетсіздік және теңсіздікті сынаған үшін қудалауға ұшыраған қазақтың ақыны, халық әнші композиторы Мәди Бәпиұлын арнаймыз. Мәди Бәпиұлы 1980 жылы Қарағанды облысы, қазіргі Қарқаралы ауданында дүниеге келген. 1921 жылы қайтыс болды. Мәди ақын, халық әнші композиторы, қарапайым халықтың құқығын қорғап, әлеуметтік әділетсіздік және теңсіздікті сынаған үшін биліктің қудалауына ұшыраған. Халық арасында оның Қаракесек, Ішқара, Мәди, Шіркінай және тағы басқа әндері кеңінен тараған. Бүгін бізде қонақта Алматыдан арнайы келіп хабарымызға ат салысқалы отырған өнер ғылымдарының докторы, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының халық әні кафедрасының меңгерушісі, дәстүрлі әнші, орындаушы, насихаттаушы Амангелді Күзеубай. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз әбеке. Қош көрдік. Түрлетіңіз. Қош келдіңіз жетісу жеріне. Рахмет. Мінекі Қазақ әні бағдарламасының бүгінгі шығарылымына өзіңізді арнайы қонақ қылып шақырып отырмыз. Осы аталарымыздан қалған мұраны дәріптеп жеткізіп жүрген өздеріңіз сияқты орындаушы, насихаттаушы азаматтар, сондықтан халық, яғни көрермен өнерлеріңізді көріп, әдемі дауыстарыңызды естіп, әдемі әндермен бір сусындасын деген ниетіміз. Енді бүгінгі хабарымыз жаңа таныстырдық қой, көрермендерге Мәди Бәпиұлын арнаймыз деп. Сондықтан жалпы осы атамыздың өмір тарихына, шығармашылығына тоқтап, әңгімеге тегетіп айтып отырсақ. Жалпы енді Мәди Бәпиұлы бұл осы күні мына Қарағанды облысы Қарқаралы өңірінде дүниеге келген. Мәди шығармашылығына тоқталатын болсақ, Мәди атамыздың әндері өте көп емес. Халыққа танылған, танымал болған бір қазіргі орындаушылардың қоржында жүрген төрт ән бар. Атап айтқанда Қаракесек, Қарқаралы, Ішқара, Шіркінай. Басқа әндері жетпеген бе бізге сонда? Бұл енді қазіргі уақытта нақты айтатын болсақ, бәлкім халықтың арасында жүруі мүмкін. Халық әні бұл аталып кетуі мүмкін. Ал енді тікелей жаңағы жетті деген төрт ән. Атауы, жаңағы аты, заты, мына тікелей сол Мәди атамыздікі деген. Енді оны жаңағы Мәдидің қалған әндерін қалай танып білу керек деген жағдайды, мына әндерінің әуен құрылысына мән беріліп, егер біз бұдан басқа әндер бар болуы ықтимал деген жағдайды зерттеуге зейін салуымыз керек. Жалпы Мәдидің әуендерінің, Мәдидің жазылған әндеріндегі жаңағы мәтіндеріне тереңірек үңіліп, жалпы Мәдидің стилін жақсылап аша отырып, басқа мына қазіргі халық әндері, кәсіби халық әндері деп жүрген әндерге жаңа ғылыми зерттеу таныту керек. Зерттеу керек, сонда барып. Сіз өзіңізде өнер зерттеушісіз ғой, бұны бір арнайы зерттеп жүрген шығарсыз. Қазіргі жағдайда, нақты жағдайда әр зерттеушінің өзінің жаңағы стиль бағыты болады. Мысалы айтқанда, менің қазіргі зерттеп жүрген мәселем бұл мына домбыра қағыстарына байланысты орындаушылардың домбыраны қостап тартуына байланысты сол төңіректе зерттеліп жүр. Ал енді белгілі бір мына орындаушыларға байланысты. Амангелді, мысалға Әсет атамыздың әндерінде қысмет, інжу маржан еске түседі. Мысалы, балуан шолақтарымызда Ғалия сол сияқты, Мәди атамыздың енді төл құжаты сияқты әні Қаракесек қой. Иә, бұл бірінші Қаракесек, бәрі бірден халықтың көп танылғаны жаңағы Қаракесек әні деп аталады. Оған ол немен байланысты десек, жаңағы бұл ән жиі орындалуына байланысты болады. Көп таралуына байланысты. Бұл әнді сіздің репертуарыңызда бар ғой. Осы Қаракесек әнінің шығу тарихын айта отырып, орындап берсеңіз. Үлкендерімізден, аға буын әншілерімізден естігенімізде, бұл жаңағы Мәди атамыз жаңағы ұсталып,
Итжеккенге кеткен уақытта сол жақта шыққан әні дейді. Ал енді менің пайымдауымша, әннің жаңағы мәтініне қарап отырсақ, бұл сол кезде жаңағы еркіндікте жүру шығып туындаған ән сияқты. Себебі кейін мына қазір біз тоқталамыз жаңағы шіркін-ай, үш қара, қарқаралы әндеріне тоқталамыз. Сол уақытта мәтіндерінде жаңағы әсіресе үш қарада байқалады. Ол бәлкім сол үш қара жаңағы Итжеккенге кеткенде шығып шыққан ән болуы ықтимал. Бұлай мәтініне қарап отырғанда, ал енді қаракесектің мәтіні, қаракесектің әуені. Бұл жерде ондай жаңағы Итжеккенде шыққан деп айтуға келмейтін сыңайлы. Өйткені әннің өзі жаңағы автопортрет дейміз ғой, яғни жаңағы тұлғаны өзін өзі таныстырушы, танытушы ән болып тұр бұл жерде. Бұл енді сіз зерттеуші ретінде сіздің пайымыңыз ба? Пайымдауымша, менің пайымдауымша. Себебі ән өзі айтып тұр. Сұрасаң руымды қара кесек, досыма дұшпаным көп, қылған өсек дейді. Сол мәтіннің өзінде сол қоғамдағы өмір сүріп жатқан, бірақ ол уақытта бәлкім ол кісі ұсталмаған да шығар. Онда тыңдайық. Иә. Дұшпаным көбей, қылыған өсек. Үстіне де құс мамықтың. Ақым жатпам өшедім. Болығын қарағай ол болы дау төсек ай, әрі дәді едем, әрі дәді едем. Ақым әрі дәді едем ол, әрі дәді едем ей, әрі дәді едем, әрі дәді едем. Әндімі дей қара көкпе ұстадым, бардым да қар өткірген ей, жылық ұстадым. Науқасым шаңға батып, ақым шитынай, тұлы осқаным ай, әрі дәді едем, әрі дәді едем. Ақым әрі дәді едем ол, әрі дәді едем ол, әрі дәді едем, әрі дәді едем. Сол кезде зерттеушілер сенде сондай пайымдау, енді әркім пайымдау арқылы болады ғой. Әрине, әр зерттеуші, әр ғалым пікірмен санасасың, әр ғалым, әр зерттеуші өзінің жаңағы
тұжырымдамасын ұсынады дегендей. Сондықтан енді бұған да келіспеске болмайды. Оған да келісесің. Бірақ енді тұспалдап айтып отырғаным, тұспалдап, шамамен болу мүмкін деген сыңайлы. Бірақ жаңағы нақты осы уақытта осы ән сол жерде туындады. Яғни жаңағы ит жеккенде жүргенде шыққан ән деп қол жазбада ешқандай жерде дерек жоқ, нақты факт жоқ мына. Қана пайымдау дейсіз ғой. Жаңағы ел арасында ауыздан ауызға жетіп жаңағы құлаққа жеткен жаңағы үлкендеріміздің. Енді мәдениетіміз өзі 1880 жылы дүниеге келді. 1921 жылы сонда ертегі бұзған екен ғой, бірден 41 жасында ма? 41 жасында, иә, сол шамамен сол сондай жаста дүниеден озды. Енді бір қызығы, мына Мәди атамыздың көзін көрген біздің тамаша ұлы орындаушыларымыз бар. Бұл енді Жүсіпбек Елебеков атамыз, Әміре Қашаубаевтар. Жүсікенің мына жұбайы Хабиба Елебеков апамыз жазады өзінің кітабында. Естелігінде жаңағы Жүзікің бала кезінен ән шалып жаңағы ағасы Жақыпбек келік дейді ғой. Сонда мына қоянды жәрменкесінде Жүсіпбекті жаңағы шешесі жібергісі келмей жаңағы үлкен жәрменкеге бара тұр ғой енді. Сол уақытта жібергісі келмей жаңағы ниет қылған уақытта ағасы Жақыпбек жаңағы Жүсіпбектің шешесінен сұрап алады екен. Барып қайтсын, көріп қайтсын, жиын тойды асты қалай болатынын. Бала кезі Жүзікің сонда бір шамамен 11-12 жас екен, енді нақты білмеймін, бірақ бала кезі. Сонда Жүзікің сол кездің өзінде мына сұржекей халық әндері, сол сұржекейлерді керемет орындап жүрген екен. Сонда үлкен ас болып жатады, астың үстінде жаңағы бір уақытта дейді ел күйгіз үйде ән шырқалып жатады, жаңа Жақыпбектер шырқайды, Жүзікіңді ән шырқатады. Бір уақытта елдің бәрі дүре түрегелді дейді. Мәди кіріп келіпті осы уақытта. Мәди атамыз кіріп келіп, сонда жаңағы төргеде шықпай босағада тұрып ән тыңдады дейді. Сонда ағасы Жақыпбектің әнін тыңдаған екен бұл уақытта. Сонда Жақыпбекке жаңағы балуан шолақтың әнін ғалияны айтқызады екен. Бұл енді сол замандағы салсерлер, яумаса өнер бір жаңағы әншілер бір бірімен қарым қатынасы өте жақсы болған. Содан кейін барып жаңағы Жақыпбек сынға алып, мына мен бауырымда келіп отырмын, Жүсіпбек деген осын тыңдап көр деп жаңағы Мәдиге тыңдатты деп Хабиб апамыз естелігінде жазады. Сонда Мәди атамыз оң бағасын берген екен Жүзікеңе. Ал енді Жүзікеңнің жаңағы айту бойынша енді Хабиб апамыз суреттеп отыр ғой бұл жерде. Сондай сұсты адам дейді. Ана жүрген жүрісінен Мәди атамызды, иә. Жүрген жүрісінен, жаңағы сөйлеген сөзінен болады ғой ана еңсеңді басатын адамдар. Сонда еңсесін адамның келген бетте, кірген бетте жаңағы мысын басады ғой кезінде. Мысын басып отырады. Сондай адам болған дейді. Ал енді кейін мына Шәкәрім, Жарқын Шәкәрім атамыз. Бұл кісі 19 жасында мына Қарағандыда оқып жүрген уақытта мына Мәди атамыздың фотосын тапты ғой. Фотосы бар. Зерттеуші үлкен, үлкен мына жалпы сол Мәди атамыздың фотосын жарыққа шығарушы. Одан кейін мына жалпы ол кісінің еңбегін айтатын болсақ, Әміре атамыздың дауысын елге оралтушы сол кісі негізі. Сонда ол кісі де жазады жаңағы фотосында, жаңағы адамның мысын басып тұрады, ана фотоның өзі де сондай дейді. Қарап отырса қазір бар мына тұлға ғой ол кездегі азаматтар. Жаңа айтып отырсыз мысалы Жүсіпбек атамыз өзі 11-12 жаста деп отырсыз, мысалы барған ән салған сұржекейлерді айт. Кеше мысалы Кенен атамыздың өзі 13 жасында шығарған Бозторғайды. Ал енді қазір мысалға айтсақ қандай күрделі ән, мысалы оны әрбір адам орындай алатын ән емес ол мысалы. Бұл енді бір қызық, адамға талант беріледі. Құдайдан келеді ол белгілі. Одан кейін мына ондай әндердің шығуына көптен көп себепкер болатын жаңағы кәсіби әндерді көп тыңдауынан. Кәсіби халық әндерін, халық композиторының әндерін көп тыңдаудан сондай әндер туындайды көп жағдайда. Енді келесі мына әнге тоқталатын болсақ жалпы, бұл Мәди атамыздың мақтанышпен айтатын туған жері. Бұл Қарқаралы. Қарқаралы өңірі туралы өте сондай мақтанышпен айтылатын ән. Әннің
Абай атамыз айтады ғой, жалпы әннің естісі бар, есері бар, тыңдаушының құлағының тесері бар деймін. Сонда жалпы Мәди атамыздың әндері өте мына адамға рух, адамның рухын көтереді. Адамның ұлтжандылығын көтеретін әндер. Түсіне білген адамға. Мына басқа халық композиторларымен салыстыра қараған уақытта Мәди атамыздың әні өзінше жаңағы әндерінде бояуы, әннің ішіндегі құрылысы ерекшеленіп тұр. Бұл Қарқаралы енді туған жерге деген арнаған әні ғой. Иә, туған жер. Тарихы деген сол. Енді бұның тарихында дөп басып айтылмаймын, шын айтқан уақытта нақты бір тарих жоқ. Мәлімет бір қарап отсаңыз, нақты бір мәлімет жоқ. Бірақ қарап отсаңыз, иә, мәлімет жоқ. Қарап отсаңыз, қазақтың мың әні бар ғой. Мың әні белгілі бір тарихтан туындайтын белгілі. Яғни мың әннің мың тарихы бар негізі. Өкінішке орай біздерде бұның бәрі ұмытылып қалды. Өкінішке орай. Бәлкім ел арасында әлде бар шығар, бірақ оны білетін кәрі құлақ ақсақалдар, әжелеріміз ол заманды білетін, ол әннің тарихын білетін, бәлкім ол кісілер қайтып та кеткен болар. Бәлкім олар жаңағы ұрпағына айтып та кеткен болар, ол белгісіз. Оны қазір шын айтқан уақытта елге барып, сол елге барып, соны зерттеп жүрген ешкім жоқ, шын айтайық, оның несін жасырамыз. Бәлкім ел арасында қалуы мүмкін, шықпай қалуы мүмкін. Ал енді жалпы шыны келген уақытта мың ән дейміз, мыңнан да көп қой біздің әндер. Сол әрбір әннің тарихы бар. Сонда ойлаңыз, әр ән қазіргі әндермен салыстырған уақытта қарағанда қазір енді бір түнде ойланып әйтеуір шығара салады ғой. Бірақ біздің қазақ әндерінің кереметтілігі сол, белгілі бір тарихқа сүйеніп, белгілі бір тарихты басынан өткеріп барып, содан кейін шыққан ол. Туған жерге болсын, қызға болсын, жалпы қандай тақырыпта болсын, кең тақырып, қандай тақырыпта болсын, иә, белгілі бір тақырыпта сол шыққан. Онда көрерменді сусындап қалған шығар енді. Шөлін қадырайық, бір тамаша әнмен Қарқаралыны орындаймыз ба? Иә, Қарқаралыны орындап берейік. Мәди атамыздың енді. Айғақ тұрғау сая таппай, мен бір жан қашып жүргіні арғадағай. Немен үйгірген қызық көрмегендей, жас дәурен жауар болылықтай, сереме. Жігіттік көксем сердің жүземес бе, қайра бап қаның жауған ау, сермегенде. Қонған ау, ауылымның талдаудаймын, жағалай ел жайлауған ау, ардаудаймын. Кер жұлып кіндік кескен қайран жерлер, артына бір көрінбей ау, қалдаудаймын. Үш қараның балғын едім, көгір ай сазғай бәткен ау.
қалған едім. Екінің бірі болсам арманым не, бәпиден чалғыз туған ай мәди едім. Ішіндей абақтының біз жатамыз, көңілді құмалақ пен ай жұбып атамыз. Алыстан іздеп келген ағайынға, тесіктен алақандай ау тіл қатамыз. Керемет әуен. Осындай шыққан керемет ән. Рас, тыңдап отырсаңыз бір рахаттанып қаласыз осындай әндер. Бір жалпы біз осы бағытта жұмыс істеп жүргеннен кейін бір әріптесім сұрайды ғой. Осы дәстүрлі әндерді тыңдап отырып ләззат аласыз ба дейді ғой. Мен сіздерге қайдан, бірақ мен шынында тыңдап отырып рахаттанып қаласың деп. Бұндай мүмкіндік туа бермейді ғой. Қазақ әндерінде насихатталу осылай болу керек. Негізі шектеу болмау керек. Қазақ әндеріне, жаңағы жалпы қазақтың ұлттық музыкасына деген шектеу болмау керек. Оны тарата білуіміз керек, насихаттай білуіміз керек. Содан кейін мына ерекшелік, мына белгілі бір композиторды, бір композиторға жұмыс жасап отырсыздар. Мысалы айтқанда. Әр бағдарламада мүмкіндігінше. Сол дұрыс негізі. Себебі бағдарламалар жоқ емес, бар. Көбінесе жаңағы кей бағдарламаларда жаңағы ана халық композиторларынан айтады, мына халық әндерінен араластырып айтып жатады. Бұның тағы осы бір ерекшелігі ұнап отыр, белгілі бір композиторды осынша ән бар екенін таныту. Енді өкінішке орай мәдиде төрт ән ғой, ал енді мысалы Біржан ақандарда, Жәйі мұсаларда, оларда ән көп. Жеткілікті олардан 2-3 бағдарлама жасай аласыз. Толығымен мысалы белгілі бір орындаушыға жүктеп, тіпті қанша айтқанмен мына кей әндер, жаңа айтып өткен композиторлардың кей әндері орындалмай жатыр. Ол бар, оның жаңағы үнтаспада да бар, айтқан бұрынғы әншілерде бар. Қандай себеп екенін білмеймін. Кейінгі кездерде белгілі бір ғана жаңағы танымал әндер ғана орындалады. Жаңағы бұрынғы үнтаспадағы әндер жаңағы қалып қойылып жатыр. Қалып қойылып жатыр. Ал енді мынандай бағдарлама оған жол бермейді. Мүмкіндік береді керісінше жаңағы әндердің қайтадан ортаға шығаруына, халыққа жеткізуіне. Атамыздың тағы бір ән. Келесі бір ән бұл Үшқара деген ән. Енді бұны бұның да өкінішке орай нақты бір тарихы жоқ, шын айтқанда. Ол қай бір ән болсақ та, бірақ біз пайымдаймыз, бұл жаңағы тікелей мына ит шеккенде жаңағы түрмеде отырып шыққан әні деп. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, 16 жылы жаңағы ұлт азаттық көтеріліске үн қосқан. Сондай әндердің бірі осы Үшқара болуы мүмкін. Атамыз әулі еткен Ерғазыбек бек бола. Оның ұлы болыпты бек. Тілінші ұданы кейін абзалы шері қарадан. Хан боп өткен бәр асылы тек кикай гигигай. Ги-ги-ги-ги-ка-ги-ги-ги-гай. Атамызың
кеменге. Ақыл ойды терең сайдың, атағың асқары таудай, бабаларым көрдің бе. Осы күнде біздің жайды гигай, гигигай, гигигигигай, гигигай. Қақабай мәдейменен бір туысқан екеуі, өлілгін шегек туысқан. Ақымақ надандықтан таста дейтін болмадай, жанашитын бір туысқан. Гигай, гигигай, гигигигигай, гигигай. Үш қара басың биек, мұнар шалған сұмпиеп, өте шықтау мұна жалыған. Қаресі тар басыға қиян бұлыдау ередім. Елішені дей сайран салыған, гигай, гигигай, гигигигигай, гигигай. Құдайым жылқы берді айдасын деп көк орай, көк шалғынға байласын деп. Үйімде шәйім дүшеп отыр едім бес салда, кіріп келдім қайдасың деп. Гигай, гигигай, гигигигигай, гигигай. Абақты болады екен қатар-қатар ішінде, жаман жақсы толады екен ішіне. Абақтының барысан кіріп көңілін, су сепкендей болады екен. Гигай, гигигай, гигигигигай, гигигай. Сүйендім абақтының шарбағына бұсиындым, атам Қазбек әруағынай. Бір кездей қаршығадай қалық қаушен болы күнідей, мен аңшының қарымағында. Гигау, гигигай, гигигигигай, гигигай. Үш қара басың биек, шығалымадым жай қалытып, жадырағың басалымадым. Есімей қайран жерлер сені төскендей көл қылып, көздің жасын басалмадым. Гигай, гигигай, гигигигигай, гигигай. Керемет. Осындай үш қара әні бүгінгі шырқалуда. Жалпы үш қара көп жерлерде орындала бермейді. Жалпы әннің былай қарап отса, бір тыңдаушыға өте бір әулеттің тарихы ғой. Иә, бір әулеттің тарихы, тыңдаушыға болсын, жаңағы орындаушының орындағанда жеткізіп орындаса, тыңдаушыға әсері өте зор болады. Өте зор. Енді көп жерде өкінішке орай бұл әнде орындала бермейді. Өзі бір белгілі бір аудиторияны тыңдаушын талап ететін ән. Жаңа әннің алдында айттыңыз ғой, мысалы мәдиадан соң Қақыбай аталарымыздың арасында қақтығысып әндерді келтірген ғой, соның барлығын енді
ол тарихы сол ғой жатқан, мысалы тыңдап отырып адам түсінуге болады. Оның үстіне ұзаған екен енді. Өте ұзаған, енді шын айтқанда бір 4-5 шумағын алып тастадым. Мәдин атамыздың әруағы кешірсін мені. Өте ұзаған, жаңағы көп жағдайда жаңағы танылып жүрген шумақтарын орындап отырмын. А негізі өте жаңағы бір 10-12 шумақтан тұратын ән. Бұл ондай қазір көп, біздер бір 8 шумағын орындап жүрік. Енді елге танылған 8 шумағын орындап жүрік. Енді мына жаңа тарихқа көз жүгіртеміз, деректерге қараймыз. Жалпы қазақта жігітке жет өнер де аз дейді. Мысалы атамыз ақындығы бар, композиторлығы бар, мысалы енді суырып салмалық әндердің сөздері де өздерінікі ғой. Бұл кісілердің мысалы біреу жазып берген емес, қазіргі бағана айттыңыз ғой, біреу сөзін біртінде жазып береді де әнін біреу мәтінді қоя салады да ән шығара салады. Барлығы өз бойларынан шыққан. Сонымен қатар енді бұл атамыздың жас кезінде жаңағы күйші де болған деседі. Енді иә, ол сіздің зерттеуші ретінде растайсыз ба сол? Ондай деректер бар ма? Мен шын айтқан уақытта бұның барлығы аңыз әңгіме ғой. Нақты Мәдидің мына күй Мәдидікі деген нақты қолымызда қағаз жоқ. Соны мен де естіген емеспін, бірақ сондай дерек бар. Факт. Енді ғылым өзі жаңағы дәлдікті, нақтылықты сүйеді ғой. Сондықтан мен шын айтқан уақытта ондай деректі әлі кездестірген жоқпын, бірақ ел арасында жаңағындай әңгіме бар. Ал енді кез келген халық композиторларын қарасақ та ол да болуы мүмкін. Себебі әуен шыққан жерден, ән шыққан жерден неғып күйшіп басқа? Яғни шығу да мүмкін. Мүмкін ғой. Ол белгілі бір көңіл күйге байланысты болады. Сондықтан ән шыққан жерден міндетті түрде күй де шығады. Оған енді бәлкім нақты ол мәліметті таратқан адамдардың қолында бір нақты бір деректері бар шығар, білмейміз біз. Бірақ жеке өз басым мынау Мәдидің әні, мынау Мәдидің күйі екен деген бір күйді кездестірген емеспін. Енді Абай аталарымыз да бар ғой, мысалы жаңағы әндері де бар, күйлері де бар. Абай атамыздың қаншама әні шықты, ол кісіден шыққан ән жаңағы күйі де бар. Мысалы сол сияқты бәлкім болуы да мүмкін, әбден мүмкін. Сіздерде қазір мысалы сіз тек қана орындаушы, насихаттаушы ма, әлде өздеріңізде ән шығарып ақындықтарыңыз бар ма? Енді шын айтқанда ереке, мен мына ондай енді менде қасиет әлі білінбейді, жаңағы ән шығару деген шумақ, жаңағы сөз шығару. Мен тек қана бір орындаушы, осы бабаларымыздың мұрасын насихаттаушымын. Ал енді бізде жігіттер бар, әсіресе бір қызығы мына халық әнінен бітіріп шыққан жігіттер осы халық композиторлары тұрғысынан, жаңағы халық композиторларының әндері төңірегінен, құрылыс төңірегінен әндер шығаратын бар, жоқ емес бар. Оған мен атап айтқанда мына Медет Салықов, мына Гүлмира Саринаның әндері бар. Одан қалды мына Қанат Әмірхан деген бауырымыз, досымыз бар. Армат Алдамжарып деген осы атаның ізін жалғастырушы ұрпақ бар. Бар. Өзі қазір өткен шақты біраз уақыттан қайтара алмаймыз. Мысалы осы хабарымыздың басында сіз орындаған жаңағы қаракесекті орындаған, Шұқараны орындаған сәттерді дәл сондай қайталай алмаймыз ғой. Иә. Бір қызығы, иә, дұрыс айтасыз. Мынандай нәрсе де, сосын бүгін мен мына Шұқараны осылай орындап отырсам, белгілі бір күйге байланысты, иә, ал енді келесі басқа бір ортада басқаша орындауы мүмкін. Ол біздің аталарымызда да, біз жаңағы орындаушы аталарымызда да сондай қалыптасқан. Ол біздің мына халық композиторларында да болған. Мысалы Күлібайдың Гәкку әнінің 99 түрі бар дейді. Сонда қараңыз, сонда ол былай енді жорамалдауынша, аңыз бойынша жалпы Күлібай атамыз ана жерге барып ана түрін орындаған, мына жерге барып мына түрін орындаған деген, яғни ол неден туындайды? Ол белгілі бір көңіл күйге байланысты туындайды. Ол жаңағы бір көңіл күйі бұрып тұрып жаңағы әннің формасын да өзгертіп жүреді. Құбылтып өзгертіп. Құбылтып, иірім келтіріп, ішкі әннің ішін, нақышын келтіреді. Жаңағы импровизация деп атайды. Импровизация ғой. Қабілеті өте күшті болады. Кейбір әншілердің, халық композиторларының, ол қазір де бар әншілер, ондай дарынды өнерпаздар бар, жоқ емес. Импровизацияны ол кез келген жерде отырып, соны әнді
құбылтып айтқан уақытта ана әншіні орындаушыға таңғаласың да, мына ән сондай ма екен. Тіпті кейбір әндер бар жаңағы, былай қарасаң құрылысы жай бір ән сияқты енді, халық әндері әсіресе. Бірақ енді ана әнші орындаған уақытта ана әнге өзің ғашық боласың. Сонда көрдіңіз бе, сол ана бұл әншіге де байланысты. Рас енді, әншінің бағынышатын ән бар, әннің де бағынышатын әнші бар, орас қой. Енді Абеке, жаңа атамыздан төрт ән қалды дедіңіз ғой. Қарқаралыны тыңдадық, Қаракесек тыңдадық, Шұқараны тыңдадық. Төртіншісі Шіркінай ма? Бұл енді Шіркінай деген ән, бұл да енді сондай бір әннің құрылысында өзіндік бір мақтаныш, жаңағы мынау Мәди атамыздың ән екен дейтіндей қолтаңбасы айқындалып тұрған ән. Бұның да енді нақты бір тарихы жоқ, шын айтқан уақытта. Бұл ән орындалуы өте кенжелеп кетті, жиі орындалмайды. Бірден бір орындаушы мына Қарағандыда ағамыз бар, Мейірхан Адамбеков ағамыз. Сол ағамыз жақсы орындаған бұл әнді. Өте жаңағы нақышына келтіріп, әннің ішін, мазмұнын, жалпы драматургия деген бар ғой. Сол драматургиясының әннің құрылысы, мазмұнын өте жақсы ашқан. Шіркінайды жаңағы Мейірхан ағамыздан басқа көп жерде ешкім орындамайды. Бірақ сіздің репертуарыңызда бар, иә? Менің де репертуарымда бар. Жалпы бүкіл мына халық әнін бітіріп атқан әншілердің, осы халық әнін орындайтын әншілердің, халық композиторларының әндерін орындайтын барлығында репертуарында бар бұл ән, жоқ демеймін, бәрінде бар, бірақ орындалмайды, неге екені белгісіз. Онда енді шама шарқым дегенше орындап көрейін. Иә, бізді шамамыз дегенше қабылдап, енді көрерменді тыңдап риза болсын. Енді көп орындалмайтын ән болса неге тыңдамасқа. Атқан таңның қалайша дәтің шыдамау, тұра қарсаң қасыманы көре тұрғам. Оу, Шіркінай, хан сұлтанның ай. Бала жастан бектерге берілмескен ол, бені де байлап балғын дөй жалғыз жүріп. Оу, Шіркінай, қарсыласқамай. Замандастар, аз күндей ғайт айналып, мені келер мен алындай көрес кенше. Оу, Шіркінай, қош болыңдар ай. Керемет. Осындай деген Шіркінай ән енді. Осы әнмен де көрермендермен келесі көріскенше қош бол деген сияқты болды ғой. Расында да мына әнмен осы бүгін хабарымыздың түйінін қойып, көрермендермен де келесі көріскенше қош сау бол дегендей болды енді осы ән. Бүгін енді Абекеміне Мәди атамыздың шығармашылығына тоқтап, өзіңіз жаңа айтып отырғандай зерттеуші ретінде, насихаттаушы ретінде енді бізге жеткен төрт ән деп отырсыз ғой. Сол расында енді басқа әндер бар шығар, бірақ енді бүгінде кең таралған төрт әнді
сіз орындап беріп, көрермен тыңдағанға біз де риза болып отырмыз. Хабарымызға келіп атсалысқаныңыз үшін рахмет. Өзіңіз ұстаз көрсеңіз, бүгінде өзіңіз де ұстаз болып шәкірт тәрбиелеп отырсыз. Шәкірттеріңіз өзіңізден болсын, өзіңіздің есіміңіз алты алғашқа аян болсын. Шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет, әрке. Сіздерді мына жалпы арналарыңызға осындай бағдарламаларды енгізіп атқан үлкен бір алғысымды айтқым келеді. Жалпы ұлттық музыка деген кенжелеп қалды ғой. Оның насихаты да кенжелеп қалды. Ол тек қана қазір мына тек қана әншілерге, күйшілерге ғана керек болып қалған сияқты болып қалды. Бірақ шындығына келген уақытта халық бұл ұлттық музыканы, әнімізді, күйімізді, жырымызды аңсап отыр. Осыған осындай жаңағы дәнекерші, насихаттаушы болып отқан сіздердің арналарыңызға, осындай жобаны ұйымдастырып отырған, осындай жобаға жаңағы ой тастаған азаматтарға, осының басқасында жүрген өзің, одан басқа мына ұжымға үлкен алғысымызды білдіремін. Көп рахмет. Мінеке, құрметті көрермен, Жетісу арнасының көрермендері, ән сүйер қауым, бүгінгі хабарымызда халық ақыны, әнші, композиторы Мәди Бапиұлына арнаған болатынбыз. Бүгін бізде қонақта болған дәстүрлі ән өнерін насихаттаушы, зерттеуші, өнер ғылымдарының докторы, Қазақ ұлттық Құрманғаз атындағы консерваториясының халық әні кафедрасының меңгерушісі Амангелді Күзеубай. Күзеубай Амангелді Ұзақбайұлы 1980 жылы Қарағанды облысы Шет ауданы Үңірек ауылында дүниеге келген. Өнертану мамандығы бойынша философия ғылымдарының докторы, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясы халық әні кафедрасының меңгерушісі, халықаралық республикалық конкурстардың лауреаты. Келесіде кездескенше, құрметті көрермен, шаңырақтарыңыздан ән үзілмесін.